أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Енді ана ғалым адам үшін, ғалым адамның құндылығы жайында, оның дәрежесі жайында Алла Тағала Құран Кәрімде былай дейді: «Ярфаиллаху аллазина аману минкум валлазина утул илма даражат». Міне осы аят білім алатындар үшін де, білім алғандар үшін де мәртебе болуға жетерлі. Алла субханаһу ва тағала сонда иман келтіріп, білім берілгендердің дәрежесін көтереді дейді. Сізде білім бар ма? Алла субханаһу ва тағала сіздің дәрежеңізді көтереді. Білімі бар адам, білім жолында жүрген адамның дәрежесі бұл өмірде де жоғары болады, және қияметте де жоғары болады. Себебі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде келеді: білім іздеуші адам, қараң, білім үйретуші адамға Алла субханаһу ва тағала рахым етеді, дұғасы, мейірім, шапағат қылады, мейірім қылады. Періштелер, судың астындағы балықтар, аспандағы жаратылыс, жердің астындағы жаратылыстарда, тіпті судың ішіндегі балықта, ініндегі құмырсқада ол адам үшін Алла тағаладан дұға сұрайды, және ол адамның күнәсі үшін Алла тағаладан жарлықау тілейді. Жеткілікті, қараңыз, ғалым адам үшін да. Сол үшін ғалым болу бұл Алла субхана ва тағаланың ол адамның дәрежесін көтереді деген түсінік. Бірақ есімізде болсын, білім екі түрлі болады. Өткенде айтқандай, білім пайдалы болады, және пайдасыз болады. Сол үшін пайдалы білім шынайы түрде алған уақытта Алла разылығы үшін алу, және оны өзгеге үйреткен уақытта да, амал қылған уақытта да тек қана бір Алла тағала үшін істеу. Сен намазыңда, құлшылығыңда барлық нәрсе кім үшін болу керек? Бір Алла үшін болу керек. Алла тағала Араф сүресінде айтады: «Құл инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллахи раббил аламин». Қараңыз да, пайғамбарымызға айтып отыр, айтқын дейді: «Инна салати», расында менің намазым, «Уанусуки», құлшылығым, менің «Уамахия», өмірім, және өлімім әлемдердің Раббысы Алла тағала үшін дейді. Сол үшін білім алған уақытта да, білім берген уақытта да, өзіміз амал қылған уақытта да не деп амал қылу? Кім үшін? Бір Алла разылығы үшін, ағайындар. Абу Дарда радиаллаху анху айтады, бұл пайғамбарымыздың сахабасы: «Мен үшін бір мәселе үйрену», дейді, «бір мәселе үйрену түнде тұрып намаз оқығаннан гөрі жақсырақ», дейді. Және бұл кісі айтады: «Ғалым адам болғын», дейді, «ғалым бол, болмасам білім талап етуші бол, болмасам соларды естуші бол», дейді. Білім беріліп жатыр ма? Келдіңіз бе? Тыңдаңыз. Бұл жерде не бар? Алла тағаланың мейірім шапағаты бар, ағайындар. Сол үшін естуші де болатын болсақ, қараң, білім алушының құндылығын білдік, білім талап етушінің құндылығын білдік, енді естушінің де құндылығы болса да, ағайындар, бұл жерде не тыңдап отыратын болсақ, иншалла Алла тағаланың қияметте де осы өмірде де мейірім шапағатына лайықты боламыз. Төртінші болмау керек, бұлар жаман көретін болмау керек, ағайындар. Енді білім алудың және білім талап етудің де бір ерекшелігі, мысалы білімі жоқ адамдар, білімі саяз адамдар өзіне жеңіл болған нәрсені өзіне ауырлатып алуы мүмкін. Білім деген нәрсе адамға осы діни жеңілдіктерді білдіретін нәрсе. Бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям екі сахабасы сапарға шықты. Сапарға шыққан уақытында екеуі су таппай қалды. Сонда екеуі таямым қылды да намаз оқыды. Сонымен жолда келіп жатыр, су табылып қалды. Біреуі не қылды? Барып суды көргеннен кейін дәрет алды да қайта намазын оқып алды. Екінші айтты: «Жоқ, мен бағана таяммен оқыдым, мен намаз оқитын кезде су іздедім, су болған жоқ, таямым алдым, менікі дұрыс», деді. Ол кісі не қылған жоқ? Намаз оқылған, намазын қайталап оқыған жоқ. Сонда екеуі пайғамбарымыздың алдына келді. Қараңыз да, сахабалардың сәрекетін қараңыздар. Егер бастана бір іс түсетін болса, өздері бір шешім қабылдап, жаңа шешім қабылдап отырған, біреу оқыды, біреу оқыған жоқ. Қараңдар, кейін пайғамбарымыздан келіп сұрап жатыр да, біз де сондай болуымыз керек. Білмедік пе? Білетіндерден келіп сұрауымыз керек. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям намаз оқымаған адамға не деп айтты? Қайталамаған адамға: «Асап, сен сүннет таптың», деді. Сүннет осы, деді. Ол қалай? Адам таямым, намаз оқитын уақытта су іздеді, су таба алмады ма? Намаз оқыды ма? Таямыммен бірге намаз оқып болғаннан кейін су табылды ма? Сенің мойнында не қылды? Намаз. Намаз оқыдың сен. Екінші адамға айтты, саған екі сауап, деп айтты. Сол үшін қараңыз да, бірінші адам
не қылды? Ақиқатты тапты. Не арқасында? Іштиһадының арқасында. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям сол адамның істеген іс-әрекетін бірінші намаз қайталамағанды дұрыс деп айтты. Сонда жағдай болып қалуы мүмкін. Сол уақытта біз не қыламыз? Шариғатта былай, шариғатта былай деп өзімізге жеңер болады иншалла. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз сунанул вузу дейді. Дәреттің сүннеттері. Сунан деген, сүнна деген нәрсенің тілдік мағынасы бұл жол. Дұрыс болсын, дұрыс болмасын жол бұл. Жол. Ал енді шариғаттағы мағынасы, терминдегі мағынасы бұл пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям үнемі істеген амалдары. Бұл не сүннет болып есептеледі. Енді ең бірінші дәреттің сүннеттері ғұслул ядайни саласан қабла идхалихима ал-инаа иза истайқаза мутавазиу мин наумихи. Ең бірінші сүннет дәреттің сүннеті ұйқыдан тұрған адам дәрет алғысы келетін болса, дәрет алатын суға қолын тығудан алдын үш рет екі қолын жуу дейді. Түсінікті ғой. Адам ұйқыдан оянды, дәрет алғысы келеді, дәрет алудан бұрын қолын үш рет жуып, кейін дәрет бастау керек деп айтып жатыр. Бұған дәлел пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям хадисінде келеді. Сіздердің қайсы біріңіз ұйқыдан оянатын болсаңыздар, қолдарыңызды үш рет жуыңыздар дейді. Дәрет алатын суға қолдарыңызды тығудан алдын. Себебі сіздер кешқұрын түнде қолдарыңыз қай жерде болғандығын білмейсіздер дейді. Бағана айттық қой, нәжістің көрінетін көрінбейтін бар. Суыл нәжістер көрінбейді бізге. Солай емес пе? Ал егер бұл қол деген нәрсе тазалайтын құрал. Бұл айтқан кезде біз бүкіл жерімізді немен жуамыз? Қолмен жуамыз да. Егер қол таза болса, біздің жуған жеріміздің бәрі таза болады. Егер біздің қолымыз нәжіс болса, біз барлық жерді нәжіс қыламыз. Екінші, ва тасмиятуллахи тааля фи ибтидаил вузу. Дәреттің алғашында бисмиллахир рахманир рахим деп айту. Бұл жерде мәселе бар. Қазіргі таңда мына пәтерлерде екеуі бір жерде, жуынатын жерде, дәрет алатында, дәретке шығатын жерде бір жерде. Біз баршамызға белгілі, ондай орындарда Алла субхана ва тағаланың есімін, көркем есімдерін айтуға болмайды. Бисмиллахир рахманир рахим деген қараңыз да, ерекше мейірімді Алла тағаланың есімімен бастаймын деген сөз. Бұны айтуға бола ма, болмай ма деген кезде ондай жерлерде тілмен емес, ішпен айтады дейді. Үшінші сүннет бұл сивак дейді. Бұл жерде истияк деген нәрсе тісті тазалайтын нәрсемен тазалау. Мисвак дейді ғой. Тамыр. Ол да болуы мүмкін. Егер ол болмаса, кәдімгі біздің күнделікті азанда таңертең қолданатын тіс тазалағышымыз бар ғой, пастасы бар ғой. Сол екеуі де бола береді. Бұл жерде мақсат не? Ауыздың таза ұстау. Тазалық иманның жартысынан деп пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям хадисінде айтты. Сол үшін қолдан келгенше тісті таза ұстап жүрген жақсы. Және пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям айтады: "Лаула ан ашуқа аля уммати ла амартухум бисиваки инда кулли вузу". Егер менің үмбетіме ауырлық қылмағанда, әр дәреттің алдында мисвак қолдануға бұйыратын едім дейді. Енді бұл жерде айтылатын нәрсе, кейбір адамдардың тісі қанайды, болмаса асқазан ауруы болады. Бұлар енді үзірлі адамдар ағайындар. Төртінші нәрсе, сүннеттің төртіншісі уәл мазмаза дейді. Бұл ауызды шаю. Уәл истиншақ дейді. Уә масхул узнайн, екі құлаққа масих тарту. Енді бұл жерде мәселе бар. Басқа масих тартқаннан кейін екі құлаққа жеке су аламыз ба, немесе сол басты масих тартқаннан қалған су жеткілікті ма деген уақытта бастан қалған су жеткілікті. Ол қалай? Масих былай болады. Қолды былай ұстайсыздар, мына үшеуін жұмастырда екеуін жоғары қоясыздар былай. Қойған уақытта міне қолды былай алып келесіздер де арқасына шейін жүргізесіздер. Мына алды мына екі жермен үш саусақпен соңына дейін жүргізесіздер де мына қофа дейді мынау арқа жаққа қарай. Сонымен дұрыс келдіңіздер ғой. Мына жері қалды бізде, көрдіңіздер ме? Алақан, су бар әлі. Сонымен былай келеміз. Көрдіңіздер ғой. Енді бізде мына екеуі қалды. Дұрыс па? Мына екеуімен құлақтың ішін тазалаймыз, жолдары бар, құлақтың ішін тазалаймыз ба былай? Мынаумен қай жақ тазалаймыз? Арқа жағын тазалаймыз. Сонда біз не қалдық? Басымызды толық масқ тартқан болып есептелеміз. Бұл сүннет бірақ. Басқа ва тахлилул лихияти. Сақалға тахлил жасау. Тахлил деген нәрсе, өткенде кеше айттық сабақта, өткен сабақта сақалы қалың адамдар не қылады? Сақалдың арасын былай жасайды. Былай тарау дейді ғой.
тарау деген сияқты. Саусақты былай ашып аласыз да, арасын тарау, осын тахрил деп айтады. Себебі Усман радиаллаху анху хадисінде келеді, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әрқашанда сақалын тарайтын еді былай. Тахрил жасайтын еді. Тахрил деген түсіндіңіздер ғой? Тарау, саусақты ашасыздар да, сақалдың арасын тарау. Уал асабиъ, және де аяқтың, қолдың саусақтарын тахрил жасау. Ол деген былай. Мен көрдім, жуғанда былай. Түсінді ғой? Аяқтың да саусағы солай. Жуған уақытта себебіне бұл жерге су тимей қалуы мүмкін. Асыққан уақытта. Сол үшін бұл барлығы не? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям асбиғил вуду дейді. Дәретті толық кемел алдыңдар дейді. Сол үшін дәретті толық кемел алу осы жолмен болады. Сақалды жуғанда да былай тахрил жасау, қолды жуғанда да, аяқты жуғанда да саусақтардың арасын тарап шығу да бұл дәретті кемелділігіне әсер етеді ағайындар. وَتَكْرَارُ الْغُسْلِ إِلَى ثَلَاثِ Осы ағзалар айтты қой бағана. Бет, қол, аяқ, ауыз, мұрын, шаюлар бар қой. Бұның барлығы не? Үш реттен жуу. Бұл сүннәт болып есептеледі. Бір реттен жуатын болса, бір реттен. Мысалы, дәрет алған уақытта бүкіл ағзаны бір реттен жуатын болсаң, жеткілікті, егер де толық су жеткізе алсаң. Енді бізде Ханафи мазхабында адам сенімсіз болса, онда су тимей қалды деген нәрсе болса, төртінші рет жуса бола береді дейді. Бірақ төртіншіге апармаған жақсы. Бүкіл ағзаларды үш реттен жуу не екен? Сүннәт екен. Басты неше реттен жуамыз дегенде, басты бір рет масих тартамыз. Неге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям басына бір рет қана масих тартты? Әдәбул вузу дейді. Дәреттің әдептері. Ва юстахабу лил мутаваддиъ ан янви ат-тахарата. Дәрет алушы адамға дәретке ниет ету мустахаб болады дейді. Мустахаб деген нәрсеге тоқталып кететін болсақ, мустахаб деген нәрсе тілдік мағынасы жақсы көрілген нәрсе. Жақсы көрілген нәрсе. Ал шариғи мағынасы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір істемеген амал дейді. Сүннәт не екен? Сүннәт пайғамбарымыздың әрқашанда істеген амалы дейді, иә. Енді мына жерде мустахаб деп айтқан, бірақ негізінде мәсхабта бұл ниет сүннәт. Пайғамбар әрқашан ниетпен дәрет алған. Енді бұл жерде мәселе бар. Ханафи мәсхабында дәрет баған айтқандай, бұл құлшылық ғибадат емес. Осын түсінейік. Бұл құлшылық емес. Кейбір мәсхабтарда құлшылық ғибадат бұл, бірақ біздің Ханафи мәсхабында құлшылық ғибадат емес. Сол үшін егер біз бұл амалды дәретті құлшылық қылғымыз келетін болса, онда ниет етуіміз керек дәретке. Сонда біздің дәретіміз не болады? Құлшылық болады. Мысалы, адам баласы тамақ жеу бар ғой, тамақ жеу. Егер мен осы тамақты жеп, өзіме күш жинап алып, сабақ оқимын. Болмасам түнімен тахаджуд намаз оқимын. Қазір мен жақсылап тамақ жейін, иншалла күнімен ораза ұстаймын деп ниетін дұрыстайтын болса, сол тамақ ішкені үшін ол сауап алады. Ниеттің маңыздылығын көрдіңіздер ма? Сол үшін мынау бізде дәретті құлшылық қылу үшін ниет не керек екен? Керек екен. Ниетсіз дәрет құлшылық болмайды, естеріңізде болсын. Уайстауибу расаху бил масхи. Дәреттің мустахабтарынан басқа масх тартқан уақытта басқа жаңа мен көрсеткен түрдегідей сипаттағыдай толық масих тарту. وَيُرَتِّبُ الْوُضُوءَ Дәрет алған уақытта дәретті тәртіппен алу. فَيَبْتَدِئُ بِمَا بَدَأَ اللَّهُ تَعَالَى بِذِكْرِهِ Алла субхана ва тағала Құранда қалай бастаған болса, сол тәртіппен дәрет алу. Бұл не? Мустахаб. Ең бірінші нені жуады екенбіз? Бетті, қолды, басқа масық тартып аяқты жуамыз. Бұл не? Парыздарда. Ал сүннет бойынша алатын болсақ, ең бірінші екі қолды үш рет жуамыз. Мынау білекке дейін, кейін ауызға үш рет жуып аламыз, мұрынға үш рет жуып аламыз. Бетті жуып, қолды тірсекке шейін жуып, басқа масих тартып, аяқ тобыққа шейін жуамыз. Міне, тәртіп осы. Осыны алу керек мүмкіндіктің барынша. Мүмкіндік болмаған жағдайда тәртіп өзгерсе, ол дәреттің дұрыс болуына ешқандай кері әсерін тигізбейді иншалла. Ва бил майамин. Енді дәреттің әдептерінен болған төртінші нәрсе оң жақпен бастау. Дәрет алған уақытта сол жақпен алса болады. Бір абзалы қайсы? Мысалы, оң жақпен алу абзал. Себебі Айша анамыздың хадисінде келеді, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям барлық ісінде оң жақпен бастаған жақсы көретін еді. Шаш тарағанда да, аяқ киім кигенде де, барлық ісінде дейді. Сол үшін
бізде шариғатта бар, әрбір жақсы амалдар істелген уақытта да оң жақтан істелінеді. Бесінші нәрсе әл-муаля дейді. Бұл муаля деген нәрсе, сіз дәрет алдыңыз ғой. Мысалы алатын болсақ, бетіңізді жудыңыз да, бетіңізді жуғаннан кейін қай жерді жуу керек? Қол жуу керек қой. Енді сіз қолды жуған жоқсыз да, бетіңіз көк кеткеннен кейін барып қолды жудыңыз. Бұл дұрыс па, дұрыс емес па? Ал муаля деген нәрсе осы екеуінің арасын ұзартпау. Былай айтқанда, сіз қолды жуған кезде бетіңіз кеппеу керек. Түсінікті ғой, сіз аяқты жуған кезде сіздің бетіңізде қолыңыз кеппеу керек. Осыны муаля деп айтады. Бұл бірақ бұл Ханафи мазхабында не екен ағайындар, мустахаб амал. Сіз дәрет алып отқан уақытта, бір ағзаңызды жуған уақытта бетіңізді, екінші қолды жуып отқан уақытта бет кеуіп қалатын болса, иншалла бұның ешқандай әсері болмайды. Және дәрет алған уақытта суды ысырап қылмау. Кей кезде көреміз, дәретханаларда барған, дәрет алатын кезде кейбір азаматтарды көреміз, суды ашып қояды, асықпай дәрет алатын, біреумен әңгімелесіп, жуып, екі қолын жуып, аузына су алып, су ағып тұрады. Бұл дұрыс емес. Бұл ысырап болады. Сол үшін дәреттің әдептерінен суды ысырап қылмау. Сен теңізге дәрет алып отырсаң да, неғыл? Суды үнемде. Науақидул вузу, дәретті бұзатын амалдар. Ең алғашқысы күллу ма хараджа мине сабилейн. Екі жолдан шығатын барлық нәрселер, әдеттегі нәрсе болсын, әдеттен тыс нәрселер болсын, дәретті бұзады. Екі жол деген түсінікті ме сіздерге? Түсінікті ғой. Екі жолдан шығатын барлық нәрсе. Кей кезде құрт шығуы мүмкін, тас шығуы мүмкін, әртүрлі ғой. Сол уақытта да не қылады? Адамның дәреті бұзылады. Екі жолдан не шығатын болса да, адам дәреті бұзылады, дәретін бұзады. Екінші нәрсе уәддәм, қан. Бұл енді екі жерден емес, адам денесінен шығатын болса, дәретті бұзады. Сол секілді уәл-қайху уәс-садид. Бұл екеуі де ірің. Біздің тілмен айтқанда ірің. Қанды ірің, біреуі кәдімгі қою ірің. Екеуі де осы үшеуі денеден шығатын болса, және де иза хараджа миналь бадани фатаджаваза иля мавдиин йалхақуху хукму ат-татхир. Бізде ағза үшке бөлінеді. Ішке бөлінеді. Бірінші ағза, ішкі ағза бар. Оны тазалау уәжіп емес, міндет емес. Ол жүрек, бауыр деген сияқтылар. Егер бұл жақтан қан кететін болса, адамның дәретіне әсер етпейді. Түсінікті ғой. Себебі кейбір адам асқазан жара болуы мүмкін ғой. Тамақ жегенде бір жағдай болғанда не? Қан кетуі мүмкін. Бұлар әсер етпейді. Неге? Ол біздің құдіретіміздегі, күшіміздегі нәрселерден емес. Екінші мәселе бар. Дәретте және ғұсылда жуылатын ағза. Бұл не? Адам бүкіл денесі. Бүкіл денесі. Үшінші нәрсе, тек қана ғұсылда ғана жуылу парыз болған екі нәрсе бар. Ауыз бен мұрын, көрдіңіз бе? Мінекей, мына осы қан, ірің, қатқан ірің болсын, қан араласқан ірің болсын, міне осылар. Осы жуылу уәжіп болған орындардан шығатын болса, онда дәретті бұзады. Енді қанның шығу көлемі қандай болу керек дегенде, Ханафи ғұламалар айтады. Ғұламаларымыз айтады, қанның шығуы, ағуы шарт дейді. Бұл айтқанда қолыңызға бірінен кей кіріп кетті, алған уақытта ана жерден қан шығып, жаңа жараның басынан сәл жайылатын болса, дәретіңіз бұзылды. Егер қолыңыз бетіп кесіліп кетті де, кесілген уақытта ана жерде қан тұр. Ол неге қанша көбейген жоқ та, жараның бетінен асып кеткен жоқ. Бір орында тұр. Бұл дәретті бұзбайды. Екінші мәселе, біз ауылдың азаматтары біледі, ауылда кетпен шабамыз, мысалы үшін. Кетпен шапқан уақытта қолға не болады? Мазиол болады, иә. Мазиол деген баршамызға белгілі, мына жерде су жиналады. Кей кезде осы су жарылып кетеді. Жарылып кетеді. Дәрет бұзылды ма, бұзылмады ма деген сұрақ туындайды. Дәрет бұзылмайды. Дәрет бұзылмайды. Түсінікті ғой. Неге? Бұл нәжіс емес, су ол. Бірақ мына біздің айтып отырған қан да, ірің де бұл не? Нәжіс нәрселер. Нәжіс нәрсе шықты ма денеңнен, бұл дәретті бұзады ағайындар. Алла субхана ва тағала баршамыздың оқыған білген нәрсемізге амал қылатын ізгі құлдарының қатарында қылсын. Иншалла бұл қалған сабақты, дәретті бұзатын амалдарды келесі сабаққа қалдырамыз иншалла.